Longrich компаниясының артықшылықтары қандай? Біріншіден, кіруі өте қолжетімді. Бұл ең басты артықшылығы. Бастау үшін үлкен қаражат қажет емес. 15 500 теңге. Қарапайым адамға да қолжетімді сома. Кредит алудың да, қарызға батудың да қажеті жоқ. Өз мүмкіндігіне қарай бастап, біртіндеп дамытуға болады. Бұл сома студентке де, зейнеткерге де, қосымша табыс іздеген адамға да қолжетімді бастама бола алады. Екіншіден, бізде активация деген нәрсе жоқ. Яғни ай сайын өнім сатып алу жоқ. Активация болмады деп статустан құламайсыз. Үшіншіден, компанияның маркетингтік жоспары қызықты әрі кең мүмкіндіктер ұсынады. Мұнда бір-ақ тармақпен да табыс алуға мүмкіндік бар. Бұл бинар емес, екі аяқты теңдейтін. Бізде классикалық, неоклассикалық маркетинг. Тағы бір ерекшелігі: компанияға қосылған кезде өнімді дайын бір ғана набор ретінде емес, өз таңдауың бойынша алуға мүмкіндік беріледі. Екінші сатылымнан бастап, сіз өзіңізге керек шампунь, тіс пастасын, кір жуатын, ыдыс жуатын өнімдерді 50, 60, 70 пайызбен аласыз. Қай компанияда осындай мүмкіндік береді? Ең бастысы, мұнда дайын нарыққа кеш кіріп жатқан жоқсың. Қазақстан нарығы енді ғана қарқынды игеріліп жатыр. Бұл жаңа серіктестер үшін үлкен мүмкіндік. Егер сен де халықаралық компаниямен танысып, оның өнімдері мен серіктестік мүмкіндіктерін білгің келсе, ақпаратты қарап шық. Мүмкін, дәл қазір сен үшін жаңа мүмкіндіктің басталатын кезі шығар. Толық ақпарат алу үшін маған WhatsAppқа хабарлас. 8 777 960 41 91.